Қарасай ауданында Таза Қазақстан республикалық акциясы аясында 50 көшет отырғызылды. Сонымен қатар Әйтей ауылдық округіне қарасты Өмірұзақ ықшам ауданында да тазалық жұмыстары жүргізілді. Экологиялық науқан ауданда тұрақты түрде өткізіліп жатыр. Сенбілік таңнан басталды. Шарада жергілікті әкімдік пен өңір белсенділері бірлесе жұмыс істеді. Тазалық жұмыстары барысында саябақтарға баса назар аударылды. Әкім орынбасарының сөзінше аудан экологиясын жақсарту үшін бұл таптырмас бастама. Ауыл тұрғындары болып, ауданның азаматтары болып, осы ықшам ауданда жас шелек, көшеттер отырғызу мәселесін қолға алып, көгалдандыру мәселесімен айналысып жатырмыз. Жалпы тазалық мәселесі бойынша қолға алынған Қарасай ауданында қазіргі таңда осындай акциялар ұйымдастырылып, алдағы уақытта да осындай шаралар қолға алынатын болады. Мемлекет басшысының тапсырысымен ұйымдастырылып отырған науқанда жастар ұйымы мен ауыл тұрғындары да белсенділік танытты. Белгіленген аймаққа жиналып, тазалық жұмыстарына бірден кірісе кетті. Саябақ аумағында қоқыс шығарылып, қураған жапырақтарды сыпыру жұмыстары жүргізілді. Ауылымыздың көркейіп, дәстүрлі түрде сенбіліктер ұйымдастырылып жатқанына дән ризамыз, дейді тұрғындар. Мына жердеген бұрын егін егілетін жер еді. Мына жерге саябақ жасалып, мынау біздің тұрғындарға, балаларға болса да, халыққа болса да үлкен мынау жағдай жасалып отыр. Осы жағдайдың бәрі жасалып отырған біздің осы президентіміздің арқасы, әрі ауыл әкімі, аудан әкімінің араласуы мен соғыстерінің қалдары менен мені осы осындай үлкен саябақ ашылып, біздің келешекте балаларға демалуға, ауыл тұрғындарына демалып отыруына үлкен жағдай жасалып отыр. Сенбілік бұл тек тазалық жұмыстары ғана емес, экологиялық мәдениетті қалыптастыруда маңызды рөл атқарады. Еліміздің тазалығын жақсартуға және қауіпсіз орта құруға бағытталған шара әлі де жалғаса бермек. Арушан Мұратқызы, Кенже Жомарт, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан.